Ассалаумағалейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Ұлттың тұтастығы мен бірлігі жолындағы күрес тек ақ білектің ұшымен, ақ найзаның күшімен ғана жүзеге аса ма? Басқа қабілет иелері бұған қалай үлес қосады? Мынау сақылдаған автоматтың емес, ақпараттың майданында қандай қағидаларды қару етіп ұстанамыз? Біз бай түсінігімізбен, байырғы дүниетанымымызбен ақ қаншама басқыншылар мен отаршылдарға қарсы тұрған ел едік. Сонымен таныс болыңыздар, бүгінгі студиямыздың қонағы белгілі ақын, алаштанушы, абайтанушы жас ғалым, Евразия ұлттық университеті журналистика және саясаттану факультетінің оқытушысы Ықылас Ожайұлы. Аға, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Әңгімемізді биылғы жылдың ең үлкен бір жаңалығы, қуанышы десе болатын алаш қозғалысының 100 жылдығы, былтырғы ЮНЕСКО көлемінде тойланған Әлихан Бөкейханның 150 жылдығынан бастасақ. Жалпы биылғы біздің студиямызға келген қонақтар болсын, жалпы барлық баспасөз құралдарында болсын, бұл туралы көбірек кеңінен талқыланып, халыққа түсіндіріліп жатыр. Сіздің енді осы салада өнімді еңбек етіп, тұрақты жазып жүргеніңізді білеміз. Айрықша алып қосарыңыз бар ма осы тақырыптарға? Армысыздар әлеумет, расында да биыл Алашорда үкіметінің құрылғанына 100 жыл, бұл әрине үлкен тарихи сәт. Енді осы әңгімеміздің қиссасын сәл тереңінен бастайық, тереңінен таратайық. Патшалық Ресейдің тұсында қазақтың мына бұратана ұлты ретінде салт санасы, әдеп ғұрпы, діні тілі таптап жатқаны бәріміз білеміз. 1905 жылы тура осы жағдайға байланысты 127767 азамат қол қойған патша үкімет оның министрлер кабинетін арнайы хат жазған, яғни осыдан араша сұраған біздің тілімізге, дінімізге жеке бостандық беру хақында құзырхат жазылады. Осы құзырхаттың жалпы ұйымдастыруы, соның басы қасында жүргенде осы алаш арыстар болатын. Содан бұл қазақ тарихында қарқаралы петициясы дейді, немесе қарқалар құзырхат деп аталады. Шындығында да енді алаштың жалпы идеясының пайда болуы осыдан басталады. Сосын барып 13 жылы жаңағы қазақ газетінде топтасады. Ол енді түсінікті, қазақ деген газет ол ұлттың атауы, осы ұғымды жұрттың санасына сіңіру, осы ұғымды жұрттың айналымына шығару мәселесі қозғалады. Қазақ деп атау тегін емес, иә. Біз бұл ұғымның жылымы қастарында осы ұғым жатқанда, қазақ деген ұғымды, қазақ деген түсінікті жалпы жұрт санасында орнықтыру газетпен бірге. Енді мынандай нәрсе бар да, былай болуы мүмкін. Сонда 20-шы ғасырға дейінде қазақ мәселесі өзекті болмаған ба? Ол қалай деген кәдімгідей қабырғадан қиын сұрақ қойылады да. Ашығын айту керек, ол біздің жеке тұлғалардың шығармашылығында болсын, өлеңінде болсын, бұл мәселе бір сәт түскен емес бұл тақырыптан. Айтайық, мысалы Абайдың «Қалың елім, қазағым, қайран жұртым», оның ілкідегі тұрған «Дулат талайық», «Өксімді ойласам, ұйқы беріп қайғылам», я болмаса «Мұрат талайық», «Мөңке ұлыны», «Ойылды келіп алғаны», «Ойындағысы болғаны», «Елді келіп алғаны», «Етекке қолды салған» деген секілді отарлықтың келе жатқанынан ақырын ақырын келе жатқаны зарзаман ақындардан бастау сезіп отыр. Бірақ бір нәрсені айту керек те, сол кезде мысалы Мұрат пен Абай екеуі тұстас. Бірақ бұл екеуі бұл мәселені қайтпек керек, қалай шешпек керек деп екеуі бір жерде келіп жиналып бізге қосып еш жоқты бұл мәселені ортақ салған емес. Бұл жеке адамдардың тарапынан болбатты. Ал бірақ алаштың ең бір алаш идеясының жалпы акцент түсіріп айтатын мәселесі, бұлар ең осы мәселені бізге қосып, бас қосып қайтпек керек. Бұл осы болып жатқан идеяны қалай практикалық тұрғыда енді бұл шешеміз. Қалай не істейміз, қалай прагматикалық тұрғыдан бұл қалай бұны реттейміз деген мәселені тұңғыш рет ортаға тастады. Бұл мәселені. Енді тағы бір нәрсені айту керек. Сонда егер бұның хронологиясын қарасақ, бір 13 пен 18 жылдың ғана аралығын қамтыған ғана қозғалыс секілді, 5-6 жылдың бедерінде ғана бір қозғалыс секілді болып елестейді. Анығында олай емес ол. Біз мына мәселені ашық айтуымыз керек. Шындығында да алаш идеясы иммиграцияда жүрген Шоқайдың 39 пен 40 жылдардағы, немесе 40 пен 50 жылдардағы Оспан Шығыс Түркістандағы осы көтерілісті. Иә, осының барлығы бір контексттегі, бір ұғымдағы бір идея, мына жалпы тұтас идея болатын. Сонда бұл шамамен алаш идеясы 50 жылға созылған үлкен қозғалыс деп алдардың есептеген болады. Есептеген, бұны айтуымыз керек. Сондықтан осыны бір тұтас идея деп айтатын меже сәт келді енді. Аха, мынау енді алаш арыстарын айтқан кезде оның ар жағынан бір асқақтап көрінетін алып шыңдарымыздың бірі Абай шығармашылығы. Енді бұл алаш арыстарда
жаңа өзіңіз айтқандай бастау негіз болған айдылдан ала салған жоқ, өзінің арқа тіреген осындай бір танымдарындағы таулары болды. Біз Абайды осы алаш арыстар ұсап танығанда солар көздеген биікке бүгін қол жеткізген болар ма еді? Жалпы біздің Абай танудағы қазір олқы түсіп жатқан тұстарымыз, мәселелеріміз қандай? Жаңа Ғалекең айтады, өмірдің алағай бұлағай заманында Абайға берген портреттік анықтамасы тағдыр толтырған сом алтын дейді. Алағай бұлағай заманда тағдырдың өзі берген сом алтын дейді. Енді неге бір нәрсені ашық айту керек, кез келген идеяның түпкі тінінде тағаны болады. Ол әйтпесе шықпайды. Ол идеяның қайнар бастауы болу керек, генезисі болу керек. Осы алаш деген жаңағы саяси аренаға көтерілген топтың идеялық базасы не, тамыры кім болды деген сұрақ былай да қойылады. Бұл сөз жоқ Абай еді. Абай алаш феноменінің, алаш 20-ші ғасырдың басында осы көтерілген саяси топтың арқа тұтар, сүйенсе арқасы болар, идеясы болатын. Шын айтқанда Абай алаштың қозғаушы күші, динамикасы, платформасы. Енді бірден көтеріліп келгеннен кейін бұлар Абай идеясын насихаттау керек болды. Бұл Абай деген кім? Алғаш мысалы ойлап көріңіз, 1918 жылы Семей шәрінде Абай туралы журнал ашуы, оны Жүсіпбекті бас қылуы, Мұхтар Әуезбекеуін. Байтұрсыновтың қазақтың бас ақын деп не беруі. Алғаш 1909 жылы Санкт-Петербургтен Абайдың алғаш тұңғыш жинағының мысалы кітабын. Қазақпен қоса насихаттаған ғой Абайды. Себебі бұл шындығына келгенде рухани қарашы ғой. Себебі бұл бәрі тұрды, мына генетикалық код ғой, кәдімгі код. Енді бұл ұлтты сөйлету тағаны деген бұл қажерін аламыз дегенде шындығында Абайда тұрды. Ха, енді алаш көсемдерін айтқанда да Абайды айтқан кезде де біз рухани таным, рухани болмыс, әр жағымыздағы негізіміз туралы айтып жатырмыз. Енді бүгінгі әңгімеміздің де негізгі арқауы осы ғой, сізбен өрбітетін әңгімеміз. Біз әлемдік мемлекеттермен сайысында немесе әлемдік мемлекеттердің жарысында өзімізді танытуға көбірек ұмтылып жатырмыз да, ол саяси жағынан дұрыс. Енді осы көпшілікке байқата бермейтін бір рухани болмысымыздағы бұрылыстар туралы өзіңіздің ойыңызды білсек. Бұны былай деп айту керек те, бұның себебін қайдан іздеу керек? Бұның себебі әріде, тым әріде жатыр да. Сіз айтып отқан сөздің, мына біз көбінде бір нәрсе бар да, жаңағы мына қазақтың жалпы рухани дүниелерінің бүлінуі дейміз бе, майысуы дейміз бе, құлдырау дейміз бе, осы мәселелердің барлығы мына отаршылдық бергі, мына орыстан, орыс отаршылдығына байланысты қарастырамыз да, негізі бұның әрісі ары жоңғырда жатыр. Мысалы біз ойлаңыз, жоңғырлармен үш отаршылдық десе біздің көз алдымызға сол орысқа келесі, осы призмадан кішкене шығу керек те. Оның ары жағында мысалы ойлаңыз, үш ғасырға жоқ кескілескен сұмдық соғыс болды. Соғыс болған жерде шын айту керек те, мәдениет болсын, кез келген өркениет болсын тоқырайды. Мысалы қазақтың мына барымта мәселесін бәрі ана арыден келе жатқан, жоңғырдан келе жатқан нәрселер. Түсінесіз бе? Оның бәрі ұлт ағзасына міндетті түрде әсерін салып кетеді. Ал енді өзі ойлаңыз, анандай деген сүйретіліп әзірін келген ел енді келді де, тіпті 300 жыл қайтадан орыстың иммунитет әлсіреп келді. Тіптен несіне келді. Енді бұл жердегі бір мәселе деколонизация деген процесс бар, яғни отарсыздану процесс. Ең қазір жүруге тиісті процесс. Бағана біз Абайдан сөз сабақтап отырмыз ғой. Біз бағана ғана айтайықшы, енді жаңағы отарсыздануың ең үлкен бір мәселесі, жаңағы ғана біз алаш сияларын айтып өттік та, олардың енді ақырғы өмірінің ақырғы сәтінің қалай аяқталғанын сіз білесіз. Барлығы оқ күшті жер үстінен жер астына кетті бәрі. Айдалды, атылды, трагедиялық жағдаймен аяқталды өмірінің барлығы. Енді бұны біз танымдық тұрғыдан былай сұрақ қояйық та, ал не болды? Бұл не болды? Бұдан келетін шығын не деген мәселеге қарасақ, бұның жауабын Абай береді да. Абай айтады, мысалы көп шуылдақ неті бар, билемесе бір кемел еденісі кеткенде не болады өшіп кетеді. Мысалы біз айтайық та, мына бір деген санды қояйық та, артына нөлді жалғап отырсақ, ол 10, одан кейін 100, одан кейін 1000, сосын миллион болып мәні арта береді да. Егер бірдің артына нөл жалғаған сайын оның мәні арта береді. Егер сіз бірді қағып жіберсеңізші, кілең нөл қалады. Сонда единица кеткенде не болады өңшеңді дейді. Ал ойлап көріңіз, 67 мың, міне бірақ қазір үлкеде бұл оңай дүние емес, бірақ қазір біздің тарихымызда 67 мың. Тарих үшін көп уақыт емес ол. Көп уақыт емес. 67 мың ұлттың жаңа авангардтары, ұлттың единицалары кетті. Сіз ойлаңыз, 67 мың адамнан айырып отырсыз. Ол бірақ қазір үлкеде бұрын. Біз енді жоңғар оның салған зардаптарын айтпай қояйық. Ал сонда бұл енді бірақ күнде толасатын шаруа ма? Ойлаңызшы. Бұған уақыт керек.
енді біздегі жаңағы қазақтың болмысы бүлінген сияқты, ән сол болмыстың бір бөлшегі ғой, сол жанынан шығатын. Сол қазақтың өзімен бірге қазір әні де осындай бір аянышты халге душар болды. Мен көп жағдайда айтам, бір ғана мәтін немесе бір ғана жолы бір ғасырдың жүгін көтеріп тұрған, немесе сол ән зарлы замандардан хабар беріп тұрған, оны ешқашан қазақ әнді былай көңіл көтеріп билеу үшін емес, сол өткенін ұмытпау үшін, тәубесіне түсіп отыру үшін жүріп өткен зарлы қанды жолдарын қаперіне алып, бүгініне шүкір етіп тобасынан жаңылмау үшін айтылатын сияқты еді. Қазіргі бүгінгі әндеріміздің жалпы осы саладағы тоқырау жайлы не айтасыз? Жаңағы алаштың рухани көсемінің бірі Ахмет Байтұрсынов айтады, сөз жоғалған ұлттың өзі де жоғалады дейді. Мына музыкаға байланысты сұрақ қоямыз ғой, мына сөз бен саз деген апалы сіңілі адамдар секілді. Екеуі апалы сіңілі, бұл екеуі бір бірінің бөлігі. Сөзде саз бар, сазда сөз бар ғой. Екі бір нәрсе, мысалы мен сөйлеп отырмын, оның дыбысы бар ғой. Бұл екеуі бір нәрсе де, біреу киінген адам секілді ғой, кәдімгі бірінен бірін алып тастауға болмайды. Сонда ахаң соның сөзі бұзылған ұлттың өз сөз жоғалса, егер оның өзі де жоғалады. Бұл да саз да сондай нәрсе де. Енді мына былай деп айту керек, мына интеллихия деген бір ұғым бар. Бұл Аристотель қалыптастырған, енді көзге көрінбес энергия. Мен ертеректе оны жазған едім. Мысалы, егер жаңа сөз дегеннен шығып отыр ғой, егер ұлттың тілі өзгерсе, тілі, енді біздің тіліміз өзгерді ғой, айтып айтпай ақ. Тіліміз тілі өзгерсе, оның түрі де өзгереді де. Бір әріптің өзгеріп, бір ұлттың толық бет пішін антропологиясын өзгертіп жіберуге жеткілікті нәрсе. Біз мына бір нәрсені айту керек те, мына домбыра деген аспап бар емес пе? Домбыра деген аспап қазақтың аспаптық бейнесі, немесе қазақтың не деп айтсақ екен, аспаптық моделі, я болмаса аспаптық эквивалент деп айту керек. Сонда музыкадағы болмысы десек те, болмыс кәдімгі сақтап тұрған болмысы. Сонда енді мына кез келген ұлттың музыкасы секілді де, мына мінезі, характерінің бәрі, табиғатының бәрі өзінің. Мысалы орыстардың негізгі төл музыкасы, төл жаңа аспаптық музыкалардың бірі ол гармон және ол мандолина. Ал ол өзі бір орыс секілді шалт қималдайды, өте елпек. Сол характер көрініп тұр музыкадан, мына балалайкадан кәдімгі орыстың бүкіл характер көрініп тұр. Ал қазақтың домбыра, ол домбыра қандай? Домбыра қоңыр, домбыра сыпайы, ол қандай аристократ, кең тынысты. Кең тынысты. Сол көрдіңіз бе? Сонда мына Қадыр біліп айтты ма білмейді ме, мен білмеймін. Нағыз қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деген, мен қайран қаламын сол сөзге бар ғой. Аха, бүгінгі біздің бағдарламамызға келіп, арнайы тарихи танымдық ойларыңызбен бөліскеніңіз үшін үлкен алғыс айтамыз. Алдағы уақытта сізге шығармашылық табыс, зор денсаулық тілейміз. Рахмет сізге. Қадірлі көрермен, не нәрседе өзінің негізіне оралғанда жарқырап жадырай түспек. Біз кейде артта ұмыт қалдырған салт санамыз бен тарихи танымымыздан ажырап, оны алдан іздеп жүретініміз жасырын емес. Сондықтан да ең алдымен өзіміздің бірінші рухани болмысымызға үңіліп, өзімізді өзіміз толық танығанда ғана біздің әлем алдындағы бейнеміз айқын болмақ. Бүгінгі бағдарламамыз осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.